Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен бірге Гүлсезім. Бүгін сіздерге сәбізден рулет жасалу жолымен бөлісемін. Каналға тіркеліп, келесі видеоларымды жіберіп алмаңыздар. 4 дана сәбізді үкіштен өткізіп, аз ғана сұйық майда баяу отта қуыратын боламыз. Дәміне қарай қара бұрыш және де тұз қосамыз. Бізде әрі қарай 4 жұмыртқа алып, бұның ақ уызы мен сары уызын ажырататын боламыз. Ақ уыздың барлығын ажыратып алғаннан кейін, ақ уыздың үстіне аз ғана тұз қосып, аппақ болып көтерілгенше жақсылап миксерлейтін боламыз. Барлығын миксерлеп алғаннан кейін, енді біздер сәбізіміздің үстіне 4 дана жұмыртқаның сары уызын қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Әрі қарай оның үстіне миксерленген ақ уызды қосатын боламыз. Барлығын қосқанда осындай қоймалжың масса шығады. Біз оны противенімізге пергамент қағазын төсеп, барлығын тегістеп жайып аламыз. Енді біз оны ары қарай 180 градуста қызып тұрған пешке 15-20 минутқа пісіріп алатын боламыз. Бисквитіміз піскенше біз салмасын дайындайтын боламыз. Менде 200 грамм тор және де укроп. Бисквитіміз суығаннан кейін салмасын салып, барлығын жағып, енді рулет тәрізді қылып орап шығамыз. Барлығын орап алғаннан кейін пищевой пленкамен орап, жан-жағын ауа кіргізбейтіндей қылып, біз оны енді 4 сағатқа тоңазытқышқа салатын боламыз. Міндетті түрде үй жағдайында жасап көріңіздер, өте әдемі, өте дәмді, астарыңыз дәмді болсын.